Айгүл, мәссаған, көрермендерден сізге бір ақпарат дейін ба, келіпті. Айгүл сыртта кіммен кездесіп жүр, жай көріп қалған жағдайым бар дейді. Білмеймін, ешкімге кездесіп. Шынымен ешкіммен кездесіп жүрген жоқсыз? Жай. Махаббат барысында? Ал? Махаббат барысында ешкіммен кездесіп жүрген жоқсыз? Әрине, жоқ. Махаббат, сезім барысында болса, мен вообще айтып айтамын ғой по-любому. Айтып шақырып аласыз ба сонда? Ха? Айтып шақырып аласыз ба? Жоқ, айтып шақырғанда, мен ойлаймын, егер де менің махаббатым біреуге бар болып тұрса, значит, онікі де маған бар. И маған махаббаты бар адам сыртта жүреді деп ойламаймын мен. Осы жүгіріп келеді деп ойлаймын. Мәссаған, жүгіріп келеді деп ойлайды. Көп оқырман сұрап жатыр, Айгүлдің үміткері бар ма дәл қазіргі уақытта? Үміткерім жоқ қазіргі уақытта. Сол үміткер күтіп отырмын пока енді. Таныстығыңыз тоқтады, иә? Әрине. Иә, сыртта ешкіммен кездесіп жүрген жоқсыз. Білмеймін, сенуге бола ма, жоқ па, көреміз. Қалайсыңдар? Бүгін қатты бір эмоциональный эфир болды. Көргендер болса, көрмегендер болса, ничего страшного. Гуля апам маған мындай сыйлықтар беріп жіберді. Қазір чуть позже тут көретін боламын. В общем, далаға шығып әрең сөйлеп жатырмын ғой. Жаңа да сөйлей алмай жатыр едім. Вообще қиын эфир болды.